Елімізде темір жолдарды жөндеу жаңарту жұмыстары қызу жүргізілуде. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы темір жол магистралін жөндеу бойынша жоспар түзген. Күрделі жөндеу жұмыстарынан басқа биыл темір жолшылар 133,5 километр жолды күшейтілген орташа және орташа жөндеуден өткізеді. Осы жоба аясында Түркістан облысынан өткен шойын жолдар да жаңарады. Шағыр Талдықұдық арасын жалғайтын шойын жолы жыл өткен сайын ашарлай түсуде. Мамандар енді бар қиындық артта қалады дейді. Жол сапасы жақсарған соң пойыздың жүру жылдамдығы артады. Сәйкесінше екі арадағы жолға кеткен уақыт анағұрлым қысқарады. Биылғы жылы департамент бойынша 551 шақырым жолды күрделі жөндеуден өткіземіз. Және де басқа да жаңағы рельс алмастыру, шпал алмастыру жұмыстары бар. Барлығы биылғы жылға жоспар 1000 шақырымнан асады. Plan бойынша. Былтыр қандай болды? Былтырда 1008 шақырым жөндедік. Оның ішіндегі күрделі жөндеу 582 шақырым. Қалғанының барлығы орташа және төмен жөндеулер. Бұл нысан Шымкент магистральдық желі бөлімшесіне қарайды. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы мұндағы жөндеу жұмыстары пойыздың жүру кестесіне кері әсер етпейді дейді. Күрделі жөндеуге арнайы 30 сағат берілген. Мына алып техниканың аты SMD-80 деп аталады. Оның ерекшелігі сол, бір мезетте 3 жұмысты қатар алып жүреді. Ескі рельсті көтеріп, шағал төсеп, оны таптап, минутына 13 балды төсейді. Шойын жол құрылысының қарқынына осы техника оң ықпал етеді. Ірілі ұсақты магистральдық темір жол құрылысын жүргізуге техниканың әлеуеті жетеді. Сондай-ақ барлық қажетті материалдық бөлшектер де өз елімізде өндіріледі. Темір жол тасымалының бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Су басшылар жол дистанциясында осы машиналардан техникалар бар, которые осы күрделі жұмыстарды өткізетін. Сол себептен қазір осы таңда істеп жатқанымыз SMD машинасын қолданумен жалпы шпалды ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Мұнда деген қазір 30 сағаттық толас кез. Бұнда деген SMD машинасы, жұмылдырылған RM машинасы, Дуамат, ДГС, ПБР, ЛБ, ХДВ несі бар. Осы орында жалпы жұмыстар жасалып жатыр қазір деген. Осы 30 сағатқа қазір пландаған жоспарымыз 1600 метр. Қазақстандағы темір жолдардың күрделі жөндеу жұмыстары Павлодар, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Атырау мен Маңғыстау бөлімшелерінде де жүргізіліп жатыр. Бұл жоспарлы жұмыстар келер жылы да жалғасады. Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Хиллол Розметова, жаңалықтар.